Алматы облысында картинг орталықта ойнап жүріп 10 жасар бала мерт болды. Оқиға Іле ауданында болған. Облыстық полиция департаменті мамандарының айтуынша, ойын көлігі жүретін арнайы жолақта бір көлік екіншісін соққан. Алдыңғысын бала басқарып отырған. Ол соққыдан кейін қоршауда жарып өтіп, жақын жерде тұрған су таситын көлікке соғылған. Басынан қатты соққы алып, оқиға орнында тіл тартпай кетті. Куәгерлердің айтуынша, арнайы жолақтың қоршауы мығым бекітілмеген, оның үстіне картинг орталықта алғашқы медициналық көмек көрсететін бірде бір құрал болмаған. Картинг инерция арқылы қоршаудан шығып кеткен. Болжам бойынша көлікті әйел адам басқарған. Оқиға орнында Іле аудандық полицияның жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Тәртіп сақшылары қайғылы оқиғаның мән-жайын анықтап, куәгерлерден жауап алуда.